Bağlında arılan mamla konakta jaslarına arıladan bakın sorattı. Navruz toyhanası jaslar sarayı toy üstünde toylar olsun dayı. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bugün kuançlı geçemizge ulu toyumuzda şınavlar var. Şey aziz mümdanlar. Bugün bizim yerimizde belirli şanakladık da jası görmez. Markum ağamız, Balbaba ağamızın şanarağında Adıgı Anakalımız, Kansılı Opamızın şanarağında ulu kuançlı ulu toy. Onlarda üylendirip yer halıktı jinap, nekin keşeden beri gümbirdetip toy bastabatır, bastabatkan toylara özlerine kutla mübarek olsun deyimiz. Yendi toyumuzda kelgen barşi aziz mimarlar, orlarımızdan turup, kol şapalaklarda kurup, bugünkü toyumuzdan sebepçiler olgan iki jaz, Hakimbay hem de Şahnuzan'ı ortamızda sazsız sohbetlerimine kutup alarmız mahkumata izler. Thank you.
Yeni bir mertte. Assalamu alaikum, hürmetli mimarlar, aziz ata-analar, jazlıgın apalarımız, ağalarımız. Hoş geldiniz. Aytadır o, toy yılının gazinesi, onu birer bir berdesi, toyla kelgenin bahşesi, kutlu olsun toylarınızda. Bugün de kuvançlı toylar, gözlerinizde bomba olsun. Usunday ülken iki evlatlı, ağayın kılı, o da tamır kılı. Katnastırıp atırgan, uçlastırıp atırgan, tanıstırıp atırgan sebepçe iki jaz. Bugün üstü iki jazın bakıt toyu, bugünkü bakıt toyda jaksı tileklerimin basıp köşündek sizler de oğlan sallatı ortamızda tilek növerini mürat ediyoruz ayızlarımız. Hürmetli toyumuzda kelgen bärşe aziz mimarlar, ustol atrafında oturgan mimarlarımız. Ortamızda jazın gönder, ata analarımız tilek aytar altında tuttu. Usul ata-analarımızın tilegining vaqtida azmaz bir qavurlini basib, shovqinni basib, o'zlarimizning ata-analarimizning tileklarini tinglagandek bo'lib, tinish bo'lib turmasa, sizlarning o'tinchlaringiz. Marhamat, jazdigorimiz Jonabayga jazdirib boshlab beraman. Rahmet, bir kolça kolak olsun, ağamızın aykan tekleri Allah'ın evine kabul ediyoruz. Merhaman, şimdi tırak nöbette, bugünkü toyumuzun kolla mimanı olan kıda ağamız, yedek ağamız, merhaman, şahs tekleri de özü sıkıntı olacağız. Ne, kızımız şahmoza, kim olamız, Ahmet, Eyyub, Abdü, Rahmet, bir kolca kolak izlerimiz. Kuda ağamız bir jaksı tekleri bildirip alıptı. Aykhan tekleri Allah'dır gayrı. Kabul olsun. Yeni de tilek nöbeti jazlarımızın bu üçüncü akesi, elbette Murundık akesi, Dağıt ağa, onun olsun. Bakamak jaksı teklerde gözünüzden yazdı. Assalamu aleyküm, ben Ergun. Ben Kacaman, Ağay Kusmalı, Kuralımızdan. Ne bağlı sakınmayın, kızın şahmanızı sila, kapanızı orba, bambaya olan sila, kusura gelip oldu. Hamdesine rahmet, bağlarımız bahtlı olsun, özlerine özü görsün, mertebeli azamaklar o getisi versin. Kapanızı orba, alınız da aman olsun, kulağını aldı siz aman ol, kızınızı bildir canı, bildir sektör, hem sabah spektrumu görebiliriz. Hem de olsun da izlemekten izle versin, Allah'ımız farklı olsun. Hem de inşaatımız bu köyler kıp olabilirsin. Sonunda köylerde hizmet edip ben sizinle de buyurabilirsin. Sizinle de rahmet. Hizmetlerine sağlık verirsin. Rahmet bir kol çapalak olsun ayetlerimiz. Sağ ol dostlar. Şimdi de tilek nöbetleri bizim adıyla ana kallarımız barışası gün apalarımızdan. Jaksı tileklerde istiyor. Mahkumat izler. Rahmet anacanımız Ekrem Bekir. Allah da geldi. Kabul olsun dedi. Yeni de tilek nöbetleri kızın şahsıgın anacanımız Selim ablamızdan da bir şahsı tilekleri de istek. Mahkum adım canım. Mimallah Rahmet. Rahmet arkadaşlar, salamat olsunlar. Şimdi de oralı konusunda da özel istekler. Markum. Assalamu alaikum,
Бүгінгі той себепшілер болған екі жасымызда ұсып кешігі, ұсып қамалға жетіп үшін не істеп істемедік, не жетіп бағымадық, әмді мәселі қолдан келгенше бұларға шарайет жаратып беріп отырмыз. Енді үмметі мейманлар, бүгін еш жерге бармаймыз, орталарымызда тұрып, ұсып келгенлерді қарсы алмаймыз. Алдымызға келгенлерімізді мұрат етеміз. Келеміз мақымат, келгенлеріміз. Бәрсе жасын көрдеріміз бүгінгі тойын дейлері. Бүгінгі тойын дейлері құтлықтаймыз әрбеті ұқыртанымызды маңай бәрді сүйеміз Thank you.
Рахмет. Келіп келген қонақ жерге келейін. Ата-аналар кетіп қалмайын, шәстүрлерін істеге кетіп қалмайын, балалар кетіп қалмайын. Және енді бір 5 минут уақытымызды аламыз. Бұл жолдарымызды тұрып алайық. Біздің тілеге айтқан шәстүрлерге ата-аналарымыз. Саламат болсын. Біздің қабылдау мәселесі атамыздың адам қорыс қатарлары бар. Нәресі ол адамның ең үлкені кім болсаң да сен баласың кешегі. Анаң болып тұрсың да тумаған сені қарларда бала болған деседі. Сол айтқандай кеше ғана алдыңызда тайтай басып шалама шәкі сөйлеп жүрген кішкене ұл қыздарыңыз. Бүгін осындай қамалға жетіп бақытты ойында ұлы инсандар болған ата аналардың тілектерінен соң бүгінгі тойымыздың мазалтаған болған топ тамамдарды өз қолдарымызбен ата аналарымызға жасөспірімдерімізге жемістік деген елдер болыпты. Марқұмат келген қолдарына топ тамамдарды береміз. Келген ата аналарымызға өз қолдарымызбен топ тамамдарды мінәм етеміз. Марқұмат.
kurbanlarımız için hazırladık da. Yedi bana şampuan menüsünü açan kezde, jibette ресторанымызға келген мейманларымызға да зиярат билетіне ұлғашайын. Сәлем өтініш. Ай, сәлем дейін бұлар. Разбаға үйрем құрамалдар ма? Ашы! Әй, әтмір қолызайын ма? Бұл бұл қарайын бұлғар келіп өтіп тұрған. Құрған білерге құйып көрейік, мархамат. Білерді бізден құрып ішкені қаттастарымыз бар бұл қайықтар? Бер мұн алып келейік. Келіңіз. Келің, келің, бірін қасына келің. Мұнда ма мен, әрі мұнда ма? Мархамат, келіңе ұрын бұрында қолдарымыз алып тұрайық. Қарбасыларымызда жақсы тақмақлар бірген естеріміз бар ма? Thank you.
Kıtırımızı doğru ettiremiz Şahmoza'nın ağası Asır Bey hem de Kıtay Bey ağalarımızın afaları kırk şahara katılan Şehir Kostlarımızın kuladığı makamada izlerimiz. Şahmoza'nın ağası Kıtay Bey kralı Asır Bey kralı katılan bir Şehir Kostlarımızın makamada izlerimiz. Thank you.
barışçı klasla şuna şuna sana okumaydı da barışçı Tostan sevgisler yarışmamızı Koyla arkadaşlar olsun
edip hem de kanalımıza ayak ayırlar. Thank you.
Bye.
dostlarımızı davet ettiremiz Ezzel Uzber, Şiye, Şiye Demir'in hakkına Ebu Talib tutma edeceğiz sahibimizde. Thank you.
bizim kızlarımızın adı Mahmut Ahotik'in adlarına da çıkmış. We'll be right back.
Rahmet ezler, selamat dostlar. Oynayan ayaklarını salmasın diye dumaklarımızla biraz maşallah sıfırı olsa azımız vakitlerimizden son, yine de oyun zavukları devam ettiremiz. Ortamızda kendine çekilme etmeyin abla. Göz vurularımız kaçak asıl oturmalar. Ortada şükür bir ballarımız. Göz vurularımız kaçak asıl oturup olsa, iltimas sizlerde. Ortalarımız kaçak asıl oturup olay. Ortamızda kendine çekilmesin. Hürmetli bir ballarımız ortamızda, Adile Anacallarımızda, Kansur ablamızda, Kanun ablamızda. Hem de Ayzı'da ablarımızda, Murat Edip Konsan Merkaba, Anacallar ortamızda gireyim. Anacallarımız bizim Kansur ablamızdaydı. Kendin abla, kendin kendin. Fotosesi kaçmaydı. Ayzı da kapız. Kendin abla, sağ olasın. Kendin abla, kendin ortamızda. Buna şimdi durmak, ağalar, ırtımak istedin ya. Az mazgı, tanıştık, saklayıp ortada kapalı. Korular ısıracağız, fakat bulayım. Anacanlar bizim üç türlüğünün almış. Doğru da olur olsun. Korsulmaktan cesar bakıyor olsun. Meriç'te dünyada kelime kadar Allah kıladın sıra ettin. Ya Allah, ben tuğulacağım bana. Tuğulsam iyi dünyada kendisi. Makan sendiği ol, kum kapılıkları. Ben aşk olsam, karnımda kümle kadar, ben ağırsam bana kum parayı. Sonunda Allah Allah etmemekten hayır belli. Onun içinde sonunda bir perişte var. Sen ağırsan sana canın veredi. Aç olsan karnını toyduradı. Kuvansan sekmen bir kuvanadı. Jılasan sekmen bir kuvanadı. Sonunda neresi sorattı. Ya Allah Allah, o perişten artık kim degen kızdı? O perişten artık ana degen kızdı. Perişte değil, analarımız sağ olmuştu. Aman olsun, sağ olmuştu. Bugün ұл қыздарымыздың қуанышты күні бақыт тойы. Құсындай бақытты тойына құсы қамалға жеткізгені үшін. Аз болса да ұл қыздарымыздан мұна сауғаларды қабілет болғайса. Мархабат, келіндейіл, анажалдарымызға сауға салымдарға күн дәстілерді бірге тартып. Ұсы ұл қыздарымыз қолларымыздан жетекілер,
Haji safarlar nama farlar. Haji ata, Haji ana deyip bir ataklardı alıp beru nesip etsin. Орынларымызға жай қарсы болдықсақ болады. Аналар және бір мәрте бүгінгі тойға құтлы мүбәрек болсын. Мына ортада жүрген меймандар сізді деп отыр. Орындарымызға жай қарсы отырып отырған әрбір жинап кеттіған бүгін қуаныш. Бүгінгі тойда күлі бойына сіздер саламат болсындар. Көз жастарымыз тек қана жақсы күндерімізде, қуанышты күндерімізде көздерімізден ақсын дейміз. Тойымыздың басында айтып өтті. Бүгінгі тойымызда ойын зауқлар. Викторина ойларымыз болады деді. Енді нәубетті викторина ойларымызға өтсек болады. Келіп-келіп, қалесеңіз орындарымызға шайқасып отырып көрсек болады дейсіздер. Сәлем қостылар. Біз ортаға викторина ойларына Әкімбайдың бар шешері жолдастары, класстастары келеміз ортамызға. Барлығы келейік класстастарына. Кел. Әкімбайдың класстастары. Дизель глазов. Класс настал, кей. Трочек голбак. Алтышек голбак. Тапай да класс настал. Бір қатар тұрмалар, біздің ұжымдарды ұйықтырады. Бір қатар тұрмалар, шығындар, бір қатар. Бір қатар тұрмалар. Орындарымызға жайғасып отырып болайық. Енді арман бермей жүрген бұл айтып тұрайық. Балдыңдікі шетте тұр. Так, Бермалда ашылсын, Бермалда. Алтау болдық па? Басқа бар ма, жоқ ма? Басқа балдар болмаса, мына жерде 98-дер бар ма? Келінді. 95? Аулас! Мақыма! Ортама! Так, неше болдық? Оу, мені шын келеді. Так, екеу, төртеу, алтау, жетеу, сегіз. Ай, мені басы жек қалады қалай. Так, кел. Және бір жігіт! Және бір жігіт! Бір жігіт тағы! Так, екеу, төртеу, алтау, сегіз. Мана жерде тұр, мана жерде. Сен орнына барып отыр. Кім мана жерде? Так, жігіттер, маған қара. Мен тыңдамаймын. Азмаз, тыныштадым. Ортада ойын болатын ағалар, апалар. Азмаз. Әкімбайдың ойы бол. Так, құрметті жігіттер. Қазір мен шартты түсіндірме сіздің алдым. Бірінші болып, екі үйдеуде команда бір болып тұрып болайық. Екі үйдеуде. Кім-кім мені әліп алысады, соңымен бірге команда болып. Тез. Қандай бар, жігітті. Бір команда осы жерде, бір-біріне қарама қарсы тұрады. Келсе бірі жігітке. Ол, маң алдында тұр, қарама қарсы. Аха, екінші команда кел. Мына жерде. Үшінші команда. Келеміз, үшінші команда. Ау, кел! Тұр үшінші команда. Төртінші команда, мынаған. Релиссіз келіп болған дейді. Кел, мынау сенің командаң бол. Мынау, негізі ойналасам бол. Бәкен сама. Хакимбай үшін. Бол. Кел, сен, мына жерге кел. Сен кіммен командаласа? Қуатып мына жерге кел онда. Екінші қосықта мен. Кел, кейін команда. Бағарайдың бірі, кейінен боласын бірі деді. Ау, мұнан жібер. Так, жігіттер, маған жақсы қараң, үрметті жігіттер. Әзір ойынды бастаған кезде,
şartını kömbe geldi bu oyundan çıkarcı biremiz. Oyundan çıkarıp ona kömbe geldi toykanadan çıkarcı biremiz. Kulla asır çıkarcı biremiz. Kesin bu. Sonu için benim aklımda tanılaysınız, benim aklımda kılarsınız. Her gün ben için elbette beni işlemez. Ama sen kıntık sen, şimdi çıksan ben de olmaz. Otur orduna. Otur. Bana kız da otur Arman. Şimdi işin. Bazı bunlar şirketler cemlem oynaydı. Ortada müzika, ortada müzika kakamandı bir oynaymış. Sen oynamakla bize stop diyeyim ben. Stop diyeyim bize her benim ayağım karaysız. Ben bir sürüt göstereyim ben. Son sürütte ne var ne de son bir gezdiğimiz. Gez sıfa. Ben ne göstereyim ben son bir gezdiğimiz. Sürütte kanca el gitmesin son bir gelip gezdiğimiz. Get.
ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Bana tıkayıp tıklamıyorlar. Bırak ben bir yek kadar karşı verin bana. Bir yek kadar kes sesiz. Bana yek aşık et. Bak aslan kayna. Gel ay avutlaşıyorum sen. Kadar sınav veririz. Bir yek kadar kes sesiz. Şükürlerimizde rahmet bu sizge. Bu sizge. Bunun iyisi var mı? Atın kırın. Fasıl, Fasıl'dan papa maması sizlerden ölmüş kasımız kalıp oturayım. Buna şeyde aşağıya mı kalıyor? Kendini yukursun da ötme sizlerden he? Tök final! Ama hocam sen şıkkın çok dedin. Bakalım niye küstün? Niye fark ettin buna? Hayal ama şıkkıklı. Final, Aslan da izledim kaldı. Var mı abi he? Çayarımız var. Hakkım böyle şun. Dakansa! Kendi! Sana olmayı bak.
бастаймын. Қарақалпақша айтсам, орысша да өмітесіз. Орысша айтсам, қарақалпақша да өмітесіз. Келісіп пе? Мәселен, бір десем дұба, дұба десем үш. Үш десем жетері, жетері десем бес. Бес десем шес, шес десем жеті. Түсінді ма? Түсінді қол. Тыныш тұрамыз, бір-бірімізге жақын отырамыз. Кетіп бір! Мұның сен мен айтқан қайда да қойып тұрсаң бұл. Дауым етіп кетеміз. Бір десем дұба, дұба десем үш, үш десем кетері. Келісі ба? Бір! Дұба! Дұба! Тіре! Дұба! Үш! Үш! Кетері! Кетері! Бес! Бес! Жес! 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 Жеті! Қапталды айтқан қақын. Бастамасынайыз кетті. Бір! Два! Два! Три! Три! Төр! Төр! Жетер! Жетер! Төр! Рәңгәк бір бәдәргі. Қуаныш бақы. Бәргі. Төр! Бүгінгі ойнымыздың жері болса! Ерлан Башқа Диамон Жамалай! Бәр, Ерлан! Сенің сауғаның мұнау. Егер және бір ойын бар, суперприз, ойын иман десең сауғын алып қоямыз, ұтысаң суперприз аласың. Таясан ба? Таясан ба? Дәрмалында суперприз ойынына Ерлан өтті, ұсыманда Ерланмен ойнап жерсатын қыздар бар ма? Ортада ойын жазып болады. Ортан ашық, жігіттер. Ашық мұна ортан. Үлтімас сіздерді. Үлтімас. Қыздар! Ұсыманда жеңгілеріміз болар. Ойнап жарысаман деген қыздар бар ма? Омайды. Бар ма? Кім бар? Неу жүрі бұл жоқ? Келеміз, келеміз, келеміз. Кел, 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 кел. Кел. Атыңыз. Мұхаббат. Шерттегілі тұрыш тұрай. Ойнап жарызамыз, кім жақсы ойнайды, ойында қалады, ойын алмаға шық кетеді. Таяр ма? Таяр ма? Оның зерді қасын керінде ұлтайда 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 ұлтайда. Жетерлі
барлық меймандарымыздың өз орындары бар, соның үшін өз орындарымызға отырайын, ілтимас. Егер отырмасаң, ойынды сұманы тоқтатып па, жігіттер, қыздар. Сіздердің өтініш, біреудің тойын өздеріміз тойымыз өздеріміз бұзбай, тәртіпке бойсынбай, ортаны кеңесе қазір. Таярмыз ба? Кет маэстро, музыка! Бір зәрім үшін болсын. Зәрім үшін музыка. Мына қуанышты бүгін дәріс жаппайған ғой. Қуанышты жетін дәріс жаппайғанда елестірмей. Барма қуанышпен жасы болды келді. Келім. Аты кім сен әлім, аты кім? Мұстынбек. Мұстынбек, сен шетінде тұрасың ба, иесі бар ма Мұстынбектің? Ілтимас сен шетінде тұр, ортада ойын бұл бақытты. Я, Ілтимас. Жақсы өкінді бұлдар әлесе. Жеңгесі алмас жақсы өнетті келер!
сурах магаим бара кеуэс. Рахмет бұл сізге. Так, өзіміздің белгілі бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы. Ақтыма ауылын танзон дискосы. Әкімбайдың жылысы қуаны. Рахмет бұл сізге бүгінгі той иелері арна. Құрметті меймандар, бұл әлбетте ойын бүгінгі тойымызды бір жақсы өткеру мақсатында жеткізілуге. Тойларға жеңісі болсын және де ойын зауқтарымызды дауым еттіреміз. Бірінші меймандарымыз құрметіне мақтана іздер. Және де қасықтарымызды Әкімбайдың қарындастары Нұрзада Мансура Құлзада Thank you.
Rahmat. Thank you.
Bring the action.
Ортамызды кеңілешек әзілеріміз. Ортада жүрген мұмбалар өз оларымызға жағасы болдық болам. Келінге өкетіп қолмаймыз, келінге менің қасыма келеміз. Келеміз. Құрметті мұмбалар, енді мұнау той өзіміздікі болғанмен тойғаны құрғырып бұл өткі деген екен. Соның ұшан мұмбаларымыз барында келінге өлерімізді өзіміздікі білдірсін. Оннан соң жәнінде уақыт болып отырса, ойын сауықтарымызды дауым еттіріміз әзілеріміз. Мақына, бүгінгі тойымыздың себепшілері Әкімбай әмді Шақмаза. Бүгін сіздің өміріңіздегі ең қуанышты күн бақыт тойы. Әлбетте бүгінгі тойға келген мұқалдарға, маған туысқан дос сайлауларымызға өздеріміздің бір жақсы тілектерімізді білдіріп өтсек. Мақына. Рахмет, бір қанша болар болсын әзілеріміз. Әкімбайдың айтқан тілектері алынады бенді қалып болсын дейміз жәнінде тілектерді тіп бүгінгі кешеміздің ұзарын тәріптесіне келген ал ақты басқа болған Шақпа Жоғанына жақсы тілектер. Махмад. Рахмет, бұл қол жамбалар болсын әзілер. Бұл тілекті есіп отқандар бар ма? Өзің бір жамбалар болып отыр еткен екен. Сабылысынан саламат достар. Әлбетті бізді өз барында Наурыз Тойханасы Мистерасы Азатта. Әнсәмбіл жігіттеріміз бар бізіндегі Жеңіс Медиа студиясының оператор жігіттері атынан өзімнің атынан бақыт тілеймін, бақыт тілеймін бастан. Айтады ба, көбінде жүрсе, екі аққы ұсынсын пәрінтәрі салда, бұл дүниеде әңгіме нәрсе жұбымен жарасатын ортамызға сіздерді келіп кеуі бәлісіне мұнайтарып қаламыз. Мархаба. Достар яралар, ақты қасқа оралған, яралы қаралар, арзуларым орынланды бүгін мен бақытлымын. Тәңірімнің өзі қолады бүгін мен бақытлымын.
Bakıma Toyhanamızsa Aşırı hepsazlarımızda normal kodamız Soylar ve aşırı olarak olsun Yaşamız Bye.
Ахотник, Шона, Жона.